сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен? Біздің арнамызға қош келдіңіз. Эльмизени қаласында болып жатқан жаңалықтарды бірінші реттен болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видео астындағы лайк және жазылу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз қабатулланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсын жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше бастадық. Желіде шұғыл хабар. Барша хабардар болсын. Ресейдің Қазақстан мен шекарасында тікұшақ өртеніп 6 адам қаза тапты. Ресей төтенше жағдайлар министрлігінің Қазақстан мен шекарада орналасқан Алтай республикасында қонуға беттеген Ми 8 тікұшағы өртеніп кеткенін мәлім етті. Оқиға Алтай республикасының Көксу ауданындағы Тыңғыр елді мекенінде болған. Оқиға орнында өрт сөндіру және авариялық құтқару бөлімшелері жұмыс істеп жатыр. Қосымша ақпарат анықталып жатыр делінген Ресей төтенше жағдайлар министрлігінің Алтай республикасы бойынша бас басқармасының хабарламасында. Алдын ала болжам бойынша тікұшақ электр сымдарына тиген, ақпарат нақтыланады. Ресей төтенше жағдайлар министрлігінің Алтай республикасы бойынша бас басқармасы. Ресей төтенше жағдайлар министрлігінің алдын ала мәліметі бойынша Ми 8 бортында 13 адам болған, оның 6-ы қаза тапқан. Басқа да жаңалықтарға ие болу үшін арнамызға жазылыңыз, қымбат көрермен, сау сәлеметте болыңыздар.